Бердібек Соқпақбаев, балалық шаққа саяхат. Ағалармен танысудың реті келді. Смағұл әкемнің інісі. Мұрт шыға бастағанына аз ғана жыл. Мен бұл кісіні тәте деймін. Шешем қазақ әйелдерінің салты бойынша атын атамайды, шырақ дейді. Шырақ үйленбеген, бойдақ. Смағұл әкемдей сылбыр емес, әрі пысық, әрі өнерлі адам. Қолынан өрімшілік, ұсталық бәрі келеді. Тегі ол не жұмысқа болса да бейім. Істеген ісін жапырып өндіріп істейді. Қаршадайынан байларға малай жүріп ысылған. Колхозда қайда жұмсаса барады, ерінгенді білмейді. Аурушаң шешеме үйде бірден бір қолғабыс болатын осы кісі. Ол әйел жұмысында, еркек жұмысында талғамай бәрін істейді. Су әкеледі, отын жағады, арпа кеузеп, қол диірменнен талқан тартады. Смағұл шешеме әрі қайын, әрі келіні есепті. Қажет болса кірде жуады. Шешем Смағұлды жақсы көреді. Тәтемнің мінезінің шайпаулығы бар. Ашуланса су тамған ыстық майша шатыр ете қалады. Мен үйде тәтемнен ғана жасқанып шын қорқамын. Ашуланса ол ұрып та жібереді. Қолы балғадай қатты. Бірге туған ағайым Сатылғанның жасы 20-ға енді ілінген. Азды көпті оқуы бар. Жаңалыққа бейім. Интеллигентіміз. Мінезі жұмсақ. Майда жүріп, майда тұрады. Ешкіммен қақ соғысы болмайды. Аз уақыттан бері қарай Сатылған ауыл советте секретарь болып істейді. Сатылған 29 жылдан бері комсомол мүшесі. Қолынан газет-журнал түспейді. Күнде кешқұрым сығырайған бөтелке шамның түбінде тесіліп кітап оқып отырады. 20 жылдарының ортасында осы өлкенің қолтық дейтін жерінен төте оқу бойынша бастауыш мектеп ашылғанда Сатылған сонда 3 класс оқып бітірген. Кейін латын әрпіне көшкенде оны өздігінен меңгеріп біліп алған. Сатылған мінезінің сынықтығымен жұрттың бәріне жағады. Біреуден оссам деп жағаласуды білмейді. Шамасы келсе бой түзеп тәуір киініп жүруге тырысады. Ағайым мені ұрмақ түгіл дауыс көтеріп ұрсып көрген жан емес. Мен болсам ағайыма тартпағанмын, тез ысып, тез суимын. Ыза болсам күйіп жанып дыздақтап кетем. Ойланбай істеп, ойланбай сөйлеп өкінетін кездерім көп болады. Соңынан сол үшін өзімді өзім жек көріп жүрем. Сатылғанды мен өте сүйетін едім. Ол мен үшін алдымдағы өнеге болатын. Ылғи да жақсы мінез құлыққа тәрбиелейтін. Өтірік айтпау, біреудің бірдеңесін ұрламау, жақсы оқу, темекі тартпау, тағысын тағы. Менің білімге, адамгершілікке тәрбиелейтін түздегі ұстазым Сағатбай болғанда, үйдегі ұстазым Сатылған еді. Сатылған отан соғысынан оралмады.